Баспанаға қол жетсе алмаған үлескерлердің тағы да бір кезекті жиыны және тағы да бір кезекті елбасыға деген үмітке толы хаттары. Бұл жолы олар баспана құрылысын аяқтау үшін бюджеттен бөлінген 5 миллиардтан аса қаржының тиісті жеріне жұмсалмай жатқанына наразы. Жаңа құрылыс сол керек еді майдан бастап. Ақшаны президент бөлді. 5 миллиардтан бөлінген. Әлі ештеңе тіркетпей отыр, қозғалмайды. 8-ші жылы августте кіруіміз керек тұғын, 5 жыл болды, әлі ештеңе де соққан жоқ. Әшкен түрік территорияны қоршап қойды, үйлер жартылай соғылған, уже құлап жатыр. Үлескерлердің қатысуымен жүргізетін тұрғын үй құрылысы мәселесі бойынша Алматы облыс әкімдігінің өкілетті ұйымы үкімет ақшаны ақпан айында бөлгендігін айтады. Сол уақыттан бері Елисейский поля коттедж қалашығын қабылдау жұмыстары жүріпті. Енді күзде тендер жарияланып, мердігер компания анықталады. Ваше желание. Сіздердің қалауларыңыз келесі жылдың маусым айы, біздің де қалауымыз сол. Сіздер жас кезінде үйлеріңізге кірсеңіздер, өздеріңізге қалған жұмысты жасап тастайсыздар ғой. Чистовую отделку делали. 6 жылдан бері уәдені естумен келген көпшілік қоныс тойы келер жылы дегенге қуана қойған жоқ, керісінше. Ваши сказки уже надоели. Слушайте, как про вас. Только стыдись. Аша да, неге стыдись. Вот это мой коттедж, который я жду больше 6 лет. Зейнеткер Эрнест Жүнісов қартайған шағында жер үйде тұруды жоспарлапты. Амалына енді сол күнге жете алмай қалам ба деп уайымдаймын дейді. Екі қабатты осы коттедж үшін 250 мың ақш долларын 2007 жылы құрылтайшылардың бірі Терещенко болған компанияға құйыпты. Здесь будет Казкоммерц инжиниринг. Казкоммерц инжиниринг Казкоммерц банктің бастауымен жұмысын бастады. Суданы тек Казкоммерц банктен алуға болады. Коттеджді тек сол банктің рұқсатымен сата аламын. Өте беделді компания болатын. Құрылтайшылардың бірі экс-үкімет басшысы Терещенко болды. Ал ол біздің барлығымызды алдап кетті. Оказалось, он обманул нас всех. Бұл қалашықта 400-ден аса коттедж бар. Олардың 300-ден асасы үлескерлерге тиесілі. 6 жылдан бері баспанасы шаршаған халық құрылыстың аяқталуына қажет болса қолда созбақпыз дейді. Қазынадан бөлінген қаражат тоқтап қалған құрылысқа жан бітірмейінше әр сейсенбі сайын Жетісу жаңа құрылыс компаниясына келіп өз құқықтарын талап ете бермек.